Өткен демалыс күндері облыстық драма театрында «Дым білмес» және оның достары атты балаларға арналған музыкалық көрініс қойылды. Көрерменнің көңілін көтерген кеш Ресей Федерациясының Қазақстандағы бас консулдығының және Жамбыл облысы әкімдігінің қолдауымен өтті. Қойылымда ата-аналарымен келген жас жамбылдықтар, балалар қайырымдылық ұйымдарының басшылары және өкілдері бой көрсетті. Музыкалық көрініске махаббат құқығы қоғамдық қорының оқушылары қатысты. Олар бұл кешке танымал алматылық ақын, композитор және қоғам қайраткері Мария Макарованың авторлық әдіснамасы бойынша жарты жыл дайындалған. Тіпті олардың көпшілігі музыка мектебіне және шығармашылық шеберханаларға бұрын-соңды қатыспаған болса да, бұл шарада жақсы өнер көрсетіп шықты. Это наш совместный проект. Біз «Дым білмес» және оның достары атты кітаптың 65 жылдығын тойлауды мақсат етіп келдік. Міне осы мақсатта Жамбыл облысына шақырту алғанымызға қатты қуанамыз. Балалардың көңілдері көтеріңкі, толы зал, көліктер және одан да басқа жағдай жасап жатқанына жамбылдықтарға Жамбыл облысының әкімі Асқар Исабекұлына алғыс айтамыз. Бұл қойылым Николай Носовтың «Дым білмес» және оның достары атты алғашқы кітабының 65 жылдығына орай қойылды. Көрермендер танымал кейіпкерлерді құттықтап, олармен бірге ән шырқады. Қойылым соңында жиылған жұртшылық әртістерді ұзақ уақыт сахнада ұстап, қошеметке бөледі. Ең алдымен қойылым ұйымдастырушыларына алғыс айтамыз. Бір сәтке сол Николай Носовтың шығармасындағы кейіпкерлер «Дым білмес» және оның достарын еске алдық. Мұндай ертегілер қазірде балаларға қатты керек. Осындай шаралар көп болсын. Сондай-ақ бұл күні «Жанның тынысы» атты поэтикалық сағатта өтті. Оған қатысушылар махаббат құқығы қоғамдық қорының президенті Мария Макарованың шығармашылығымен тереңірек танысты. Нұрлан Әпкәрім, Санат Аралбек, Жетет Ньюс.